Саламатсыздар ма студенттер. Ғылыми зерттеу негіздері пәнінен дәрісімізді бастаймыз. Бүгінгі дәрістің тақырыбы ғылыми зерттеу жұмыстарының кезеңдері. Яғни бұл тақырыпта біздер ғылыми зерттеу жұмысының кезеңдерімен танысамыз және осы ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу барысында жүргізілетін бір кезең ретінде техникалық экономикалық негіздеу деген бар. Техникалық экономикалық негіздеу ол қалай жүргізіледі және оның маңызы не, осы мәселені қарастырамыз және мына жерде осы техникалық ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу барысында оның экономикалық тиімділігін бағалау деген мәселе бар. Соны қарастыратын боламыз. Жалпы осы ғылыми зерттеу жұмысының кезеңдері мынадай бөлінеді, мынаған бөлінеді, яғни мынадай бірнеше кезеңнен тұрады. Бірінші ғылыми зерттеу жұмысының тақырыбын таңдау. Келесі кезеңі тақырып бойынша ғылыми техникалық әдебиеттерге талдау шолу жасау. Яғни осы ғылыми жұмысты жүргізу барысында мәселені шешу үшін зерттеудің міндеттері белгіленеді. Мақсаты бірінші, одан кейін міндеттері белгіленеді. Содан кейін осы тақырып бойынша, мәселе бойынша әдебиеттерге, ғылыми әдебиеттерге шолу жасау. Яғни бұған дейінгі зерттелінген нәрселер болса қаншалықты зерттелінді, қаншалықты деңгейде, тағы осы мәселенің қай жағына көңіл аудару керек деген сияқты мәселелер осы жерде анықталады. Сонымен қатар зерттеу міндеттерін белгілеу, одан кейін келесі кезең теориялық талдау, келесі кезең экспериментті зерттеулер, алынған теориялар бойынша оны эксперименталды жаңағыдай тәжірибеде жүргізіп зерттеулер жасау, зерттеу нәтижелерін талдау келесі кезең, нәтижелерді ресімдеу және ең соңғысы алынған нәтижелерді өндіріске енгізу. Мінекей осындай бірнеше кезеңдерді басынан өткереді екен, яғни ғылыми зерттеу жұмыстарын орындау барысында. Енді жекелеп алып қарайтын болсақ, кез келген ғылыми зерттеу жұмысты бастамас бұрын оның техникалық экономикалық негіздемесі жасалады. Техникалық экономикалық негіздемесі ол не? Яғни алғашында проблемамен жалпы танысу нәтижесінде тақырыптың өзі қалып тұрады. Яғни зерттеудің орындау шеңберінде және оның негізгі құжаты техникалық экономикалық негіздеу жасалады. Яғни осы қысқаша бүкіл осы жұмыстың барысы барлығы қайталанады негіздемеде. Яғни не қандай мәселе қарастырылады дейтін болса, жаңағы бүкіл мақсат міндетінен бастап міндеттері, әдістері, тәсілдері, одан кейін болжамы, күтілетін нәтижесі, ғылыми жаңалығы деген сияқты барлық ғылыми зерттеу жұмыстарын жүзеге асыруда қажетті құрылымдық элементтердің қысқаша түрінде бұл негізделіп жазылды. Негізделіп құжат түрінде ресімделеді. Яғни техникалық экономикалық негіздеу дұрыс жүргізілгенде ғана әрмен қарай ол ғылыми зерттеуді жоспарлау және қаржыландыру мәселесі көтерілді. Дұрыс жасалынған жағдайда ғана. Яғни осы техникалық экономикалық негіздеудің бірінші бөлімінде тақырыпты техникалық экономикалық негіздеу жұмыстарының себептері көрсетіледі. Ертеректе алынған нәтижелер мен зерттеудің жеткен бұған дейінгі жеткен деңгейін бейнелейтін қысқаша әдебиеттерге шолу келтіріледі. Бұл зерттеудің кезеңдері мен міндеттерін шешу әдістерін белгілеуге тақырыпты орындаудың түпкілікті мақсатын анықтауға мүмкіндік. Сонымен қатар мұнда тақырыптық патентті жасап шығару және лицензияны сатып алудың мақсаттылығы айқын мақсаттылығы анықталады. Нәтижесінде техникалық экономикалық негіздеуді құру ғылыми зерттеу жұмыстарын орындаудың қажеттілігі мен мақсаттылығы туралы қорытынды болып саналады. Қаншалықты осы зерттеу қажет, қоғамға қаншалықты пайдалы, қаншалықты экономикаға тиімді, осының барлығы осы негіздемеде қысқаша түрде анықталып көрсетіледі.
Келесі осы зерттеу, ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуде келесі кезең бұл зерттеуге дайындық. Яғни техникалық экономикалық негіздеуге қазір тағы да арнайы тоқталып өтемін. Мен бұнда қысқаша айтып отырмын. Техникалық экономикалық негіздеу жасалғаннан кейін енді зерттеуге дайындық. Техникалық экономикалық негіздеуді мақұлдаған соң мақсаты мен зерттеудің міндеттері көрсетіледі, мақұлданады. Әртүрлі ұйымдардың профильге сәйкес тақырып бойынша ғылыми техникалық есебі мен отандық және шетелдік әдебиеттердің библиографиялық тізімі құрылады. Әдебиет көздерінің аннотациялары құрылады және тақырып бойынша рефераттар қажет болған жағдайда жасалынады. Зерттеу әдістері белгіленеді, эксперименталдық және теориялық. Нақты бір зерттеуді қамтитын заттар, процестер, құрылыстар түсіндіріледі. Теориялық зерттеулер мен эксперименттік зерттеулер жүргізіледі. Зерттеулердің әдістері таңдалады. Оның тиімділігі өлшеу құралдарын таңдауға байланысты болады әрине. Және бұл міндеттерді шешу барысында инструкциялармен және мемлекеттік стандарттар басшылыққа алынады. Мемлекеттік стандарт. Қабылданған әдістемелік шешімдер экспериментке енгізілген әдістік көрсеткіш түрінде қалыптасады. Келесі кезең ғылыми зерттеу жұмыстары орындалу барысындағы жұмыс жоспары мен зерттеулерді өткізу. Яғни жұмыс жоспары жасалады және зерттеулерді өткізу. Зерттеу әдістерін жасаған соң тәжірибелік эксперименталды жұмыстың көлемі, әдістері техникасы, еңбек сыйымдылығы мен мерзімі көрсетілетін жұмыс жоспары құрылады. Эксперименталды және теориялық зерттеулер аяқталған соң алынған нәтижелердің жалпы нәтижелерге жалпы сараптама жасалады. Алынатын нәтижелерге эксперимент нәтижелері мен гипотезалардың сәйкестігі жүзеге асады. Сараптау нәтижесінде теориялық үлгілер анықталады. Және сол теориялық үлгілер анықталады, анықталуға мүмкіндік беретін қосымша эксперименттер өткізеді. Сол сияқты өндірістік және ғылыми қорытындылар қалыптасып, ғылыми техникалық есеп құрылады. Осылайша бірнеше кезеңнен өткеннен кейін енді келесі үлкен кезеңі зерттеу нәтижелерін енгізу деген, яғни өндіріске енгізу. Алынған жаңа ғана айтылған өндірістік ғылыми қорытындылар, тұжырымдар алынды, иә? Енді осының барлығы өндіріске зерттеу нәтижелерін енгізу. Тақырыпты жасаудың, яғни осы өндіріске енгізу нәтижелерді енгізу, оның шын мәніндегі экономикалық әсерін анықтау. Яғни оны өндірісге жаңалықты жүргізген зерттеудің қорытындысын енгізгенде қаншалықты пайда, қаншалықты экономикалды әлеуметтік мәселелерді шешеді. Міне осы мәселе осы жерде сыналады. Өндіріске қолданбалы және фундаменталды ғылыми зерттеулерді енгізу тәжірибелі конструкторлық бюрода, проектілік ұйымдарда, тәжірибелі зауыттар мен шеберханада өткізілетін жұмыстар арқылы жүзеге асады. Белгілі бір өндіріс орындарында. Жұмыс жоспарлары тәжірибелік технологиялық немесе тәжірибелік конструкторлық түрде безендіріледі. Оның құрамына тақырыптың қалыптасуы, жұмыстың мақсаты мен міндеттері, әдебиеттерді үйрену, эксперименталды үлгіні техникалық жобалау, жекелеген блоктар дайындау, олардың жүйедегі бірігуі, техникалық жобаның келісімі және техникалық экономикалық негіздеуі жатады. Міне осының барлығы бізде жұмыс жоспарлары құрайды екен. Осыдан кейін жұмысты жобалау, яғни жобаның детальдық жұмыстары жасалады. Тәжірибелік үлгілер дайындалады. Оларды реттеу және қолданып көру, жайлап біртіндеп оны жүзеге асырып, қолданыста жүзеге қолдануы жүреді. Сонымен қатар өндірістік және стендтік сынау дейді, өндірістік сынаушы талдау, бөлек бұрыштарды ауыстыру және қайтадан жасау деген сияқты детальдық жаңағы жекелеген зерттеулер жүргізіледі. Сол сияқты өндірістік өндірісте қолданған жаңағы нәтиженің қаншалықты пайдасымен қатар егер кемтар жағы болған болса, соны қайтадан жүзеге асыру үшін де мүмкіндіктер беріледі. Яғни экономикалық тиімділік жағынан бұл құжаттармен ресімделеді экономикалық тиімділік. Осылайша экономикалық тиімділік
Техникалык тыныбаа негизинде куруу кезеңинде ғылыми зерттөө жумуштарынын күтөтүн натыйжелерин колдонуу саласы белгиленип экономикалык кеңейтүүдө аныкталды. Кай салада колдонулат натыйжени? Олардын аталган салада тажрыйбеси иш жүзүндө жүзөгө ашыруу мүмкүнчүлүктөрү бекитилет. Жаңы техниканы колдонуу кезеңинде экономикалык таасири аныкталат. Экономикалык аспектен башка техникалык экономикалык негиздөө болжанган әлеуметтік нәтижелер көрсетілет. Еңбек өнімділігін саға өсімі, өнім сапасының артуы деген сияқты. Өндірістік санитария мен қауіпсіздік деңгейлерінің жоғарылауы, қоршаған орта мен табиғатты қорғауды қамтамасыз ету сияқты тиімділіктерді қарастырды. Енді жаңа мен басында айтып кеткендей, техникалық экономикалық негіздеу, яғни осыған тоқталсақ тереңірек, техникалық экономикалық негіздеу бұл автоматтандырылған жүйені құру мен дамытудың техникалық экономикалық мақсатқа пайдалылығы мен өндірістік шаруашылық қажеттілігін негіздеуді қамтитын құжат. Техникалық экономикалық негіздеудің бірінші бөлімінде тақырыптық игеру мәселесі және бұрынғы қорытындылар мен зерттеу деңгейі алынған қысқаша әдебиеттердің тізімі көрсетіледі. Әсіресе айталық мысалға ауыл шаруашылығына қатысты өндіріс болса, елдің ауыл шаруашылығы және өндіріс жұмыстары үшін шешілмеген тақырыптың соңғы орындалу мақсаты анықталады және зерттеудің шешімінің әдістерін көрсетіледі. Мысалға бұған лицензияларды сатып алуын анықтау, тақырыптың патенттік жұмысы сияқты мәселелерді жатқызуға болады. Техникалық экономикалық негіздеуді құру корпусында ғылыми зерттеу жұмысының қоршаған ортаны қорғаудағы мүмкіндігі және оның мақсаты құрылады. Сол сияқты бұл осы техникалық экономикалық негіздеу құжаты сол саланың министрлігімен бекітіледі. Бекітілгеннен кейін зерттеу мақсаты мен есептеулері қадағаланады. Жаңағы мына жерде содан кейін әдебиеттермен жұмыс жасау туралы айтылды тағы да. Ғылыми техникалық есептері мекемелердің аннотациялық әдебиеттердің көздері, тақырыпқа сәйкес керекті литература тағы да басқа зерттеу әдістері қолданылады. Осы техникалық экономикалық құжатты әзірлеудегі негізгі міндеттерге айтатын болсақ, біріншіден тапсырыс беруші тарапынан ағымдағы жағдайды талдау, ағымдағы және ықтимал проблемаларды анықтау мәселелері тұрады. Қолда бар ресурстарды сипаттау, оңтайлы шешім талдау және таңдау, негізгі көрсеткіштерді және жобаны іске асырудың әсерін анықтау сияқты мәселелер шешіледі. Бұл ретте техникалық экономикалық негіздеу тапсырыс беруші басшылығының алдында жобаны талдау, жоспарлау және негіздеу үшін жасалынады. Тапсырыс берушінің функционалдық бөлімшесімен бірлесіп әзірленуі мүмкін бұл құжат. Яғни техникалық экономикалық негіздеу тапсырыс берушінің функционалдық бөлімшесімен бірлесіп әзірленуі мүмкін. Бұл енді зерттеуге байланысты зерттеу қалай жүргізеді, қандай зерттеу соған байланысты. Сонымен техникалық экономикалық негіздеудің мақсаты не? Мақсаты қандай да бір жүйені немесе жобаны құру, жаңғырту қажеттілігімен оның орындалуын негіздеу. Бірақ техникалық экономикалық негіздемеге арналған мақсат аудитория әртүрлі болуы мүмкін. Тиімді, яғни қысқартып айтып отырған, тиімді ішкі пайдалану үшін де, мысалы жобаны басшылықпен келісу және одан әрі дамыту үшін де, сондай-ақ сыртқы үшін де, мысалы мүдделі тұлғаларға, кредиторлар мен инвесторларға жобаның инвестициялық қатынасын растау үшін де жасалуы мүмкін. Сол сияқты келесі және көп таралған сұранысқа ие де зерттеу жұмысы болуы мүмкін. Сол сияқты осы техникалық экономикалық негіздеуге тапсырыс беруші компаниялар мен әзірлеуші компанияда өз құжаттарын дайындауына қатысады. Техникалық экономикалық негіздеменің құрылымына не жатады дейтін болса, біріншіден ол кіріспе. Кіріспеде жұмыстың басталуы мен аяқталу мерзімі көрсетіледі. Жұмыстарды қаржыландыру көздері, көлемі, тәртібі айтылады. Келесі мәселе еңбек объектінің және қолданыстағы басқару жүйесінің сипаттамасы, объектінің жалпы сипаттамасы, оны ұйымдастыру, басқарудағы кемшіліктердің тізбесі мен сипаттамасы, өндірістік шығындар айтылады. Келесі құрылымы мақсаттары, өлшемдері, шектеулері, өндірістік шаруашылық ғылыми техникалық және экономикалық мақсаттар мен баж құру критерийлері тұжырымдалады. Функциялар мен міндеттер атқарылады, қолданады. Түзетін экономикалық нәтижелер,
алынатын экономикалық тиімділіктің негізгі көздерін тізбесі, кіретін шығындарды бағалау, экономикалық тиімділігін білетін қорытынды көрсеткіштер жазылады. Ең соңында қорытындылар мен ұсыныстар, өндірістік шаруашылық қажеттілігі және техникалық экономикалық орындалу туралы қорытындылар мен ұсыныстар жасалады. Міне осылайша студенттер ғылыми зерттеу жұмыстары өзінің бірнеше кезеңдегі өтпелі орындалу барысында және әр кезеңнің өзінің ерекшеліктері бар. Соның ішінде мен жаңағы атап өттім, бұл бірінші ғылыми техникалық экономикалық негізден басталады. Одан кейін зерттеуге дайындық жүргізіледі, жұмыс жоспар жасалды, зерттеулерді өткізу өндіріске енгізу басталады. Зерттеу нәтижелері енгізуде техникалық экономикалық негізі бірнеше негізуден басталады және ол бірнеше техникалық экономикалық негізі бірнеше құрылымдардан тұрады. Әр құрылымның өзінің ерекшеліктері бар. Мінекей енді осы алдарыңызда бүгінгі айтылған дәріс бойынша мынандай сұрақтар ұсынылып отыр. Бірінші, ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу қандай кезеңдерде өтеді? Техникалық экономикалық негіздеу деген не? Зерттеуге дайындық қалай жүргізіледі? Техникалық экономикалық негіздеудің құрылымын атаңыз. Зерттеу нәтижелерін енгізуді қалай түсінесіз? Зерттеудің экономикалық тиімділігі қалай анықталады деген сияқты сұрақтар берілді. Осы сұрақтарға сіздер жауап берулеріңіз қажет. Ең соңында және әдебиеттер кезеңі бар. Жақсы, студенттер, онда осымен біздің бүгінгі дәрісіміз аяқталды.